Ертеде Қанқұмар есімді патша болыпты. Атына заты сай, жүрген жерін жапырып, бірде-бір тіршілік иесін қалдырмайтын, әлемде тек өзім ғана болсам деп армандайтын, менмен өркөкірек зұлым патша халқына мүлде тыныштық бермепті. Жауыз патшаның зұлымдық істері ел жұртының берекесін кетіріп, тоз-тоз етіп бытыратып жіберіпті. Ал әлемде жалғыз өзім ғана үстемдік етуім керек деген ой басын билеп алған өзімшіл патша халқының күйзелуіне қарамастан жан таласа қаруланып жатқан болатын. Сондай күндердің бірінде Қанқұмар достық деген адамның өзіне қарсы күреске дайындалып жүргенін естиді. «Маған қарсы шығып жүрген кім өзі?» деп ызаланады Қанқұмар. «Ондай адамды тез арада ұстап алып келіңдер, ол патшаға қарсы болудың қандай екенін көрсін» деп бөседі. Бұйрық қатты, жан тәтті дегендей, патша нөкерлері жарлықты орындауға бар ынтамен кіріседі. Алайда халық өзінің адал ұлы достықты ұстап бермейді. Тіпті олар патшаға қарсы шыға бастайды. Мұның бәрі Қанқұмарға әрине жайлы тимеген еді. Ел ішіндегі патшаның тыңшы жаңдайшаптары достықтың жасырынған жерін біліп қап, қатты қуғынға ұшыратты. Ауыр күйзеліске тап болған достықтың құлағына бейбітшілік патша туралы, оның жарлы жақыбайларға деген қамқорлығы жайлы хабар жетті. Халқының жағдайына қатты қайғырып, оны Қанқұмардың қанды шеңгелінен қалай құтқарудың амалын іздеген достық, бейбітшілік патшалығын іздеп сапар шегеді. Расында да бейбітшілік дархан көңілді, кішіпейіл адам болып шығады. Достықты жылы шыраймен қабылдап, басынан кешкендерін естіген соң өзіне уәзір етіп алады. Мұны естіген Қанқұмар қатты ызаланып, дереу бейбітшілік патшалығына қарсы соғыс жариялайды. Жеңсем, бейбітшіліктің кең байтақ жеріне түгелімен өзім иелік етемін деп пасық ойы пайда болады. Ал бейбітшілік патша болса, өздігінен ешкімге тиіспейтін, жазықсыз тиіскенді аямайтын, мейлінше әділ адам еді. Осы жолда ол баса көктеген даңғой Қанқұмарға достықпен ақылдаса отырып, табан тіресе күрес жүргізеді. Қанқұмардың қол астына қараған бар халқы жан-тәнімен бейбітшілікті жақтайды. Сөйтіп, қашанда әділдікті ту етіп ұстаған бейбітшілік жеңіске жетеді. Бұл кезде бейбітшіліктің кіші қызы Ақкөгершін әдемі болып бойжеткен еді. Патша бұл қызын ақылдылығы, тапқырлығы үшін де басқа балаларынан ерекше жақсы көретін. Ақылына көркі сай Ақкөгершін достықты ұнатады. Кейіннен бірін-бірі ұнатқан екі жас бақытты өмір сүріпті. Сөйтіп, достық уәзір мен бейбітшілік патшада көптен ойлаған армандарына жетіпті дейді. Содан бері бұл елден бұрын жаулап алғысы келіп жүргендер де қаймығады екен. Ал аз да болса жеңіске үлес қосқан Ақкөгершін кейін бейбітшілік құсына айналса керек. Ертегі ұнады ма балалар? Ұнаған болса, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңдар. Қайырлы түн, түндерің тыныш өтсін.